Сенат спикері ұлттық қордан ақша алуға қатысты пікір білдірді. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев үкіметтің үнемі ұлттық қордың ақшасына қол сұғатын сын қалды. Оның сөзінше халықтың табысы аз, ал шығын шашетектен егер ұлттық қордан қысылтаяң уақытта ақша алмағанда, оның көлемі 150 миллиард долларға дейін өсетін еді дейді. 30 жыл бойы қара алтынды сатумен айналысатын ел үшін бұл көрсеткіш көп емес деген пікір білдірді Мәулен Әшімбаев. Сондай-ақ спикер ұлттық қордың облигацияларға салынатын шығындарына да назар аударды. Минск пен Баку сауда мен кооперация бойынша екі жақты келісімді арттыруға келісті. Минск пен Баку келісімді күшейтпек Беларусия үкімет басшысы Роман Головниченко мен Әзербайжан Мили Меджилисінің төрайымы Сабиха Гафарова екі ел арасындағы келісімді талқылады. Қос мемлекет сауда айналымының көлемін арттыруға келісті. Бұл Ресей секілді өзге елдермен парламентаралық комиссияны құруға өз септігін тигізбек. Басты мақсат Беларусь пен Әзербайжан елдерінің келісімнің орындалуын қадағалау мен сауда мен кооперация саласында түйткілді. Қырғызстанда цифрлық халыққа қызмет көрсету саласын жақсартты. Қырғызстанда халыққа қызмет көрсету орталығына тондық мобильді қосымшасы арқылы жазылуға болады. Бағдарламаны цифрлық даму министрлігі жасақтады. Электронды базада азаматтардың құжаттары мен деректері сақталған. Электронды құжаттың заңды күші бар. Онлайн режимде жылжымайтын жылжитын мүлікті рәсімдеуге болады. Сот берешектермен жол жүру ережесін бұзған айыппұлдарды да көруге болады. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері кезек күтетін уақытты азайту үшін мобильді қосымшаның көмегіне жүгінуге кеңес береді. Сондай-ақ тұрғындарды тіркеу департаментінде де бірнеше жаңа қосымша жасақталып жатыр екен. Жаңалықтардың барлығы бір айдың көлемінде халыққа қызмет көрсету орталықтарына енгізілу жоспарлануда. Куба ресейліктермен қытайлықтарға бәстікті. Куба туристерді елге тартуды мықтап қолға алмақшы. Олар Ресей мен Қытайға ұшатын тікелей рейстердің де санын арттырды. Қытайлықтар үшін виза режимін алып тастады, ал ресейлік мейрқарталар үшін банктік операцияларды жасауға рұқсат беріп отыр. Жергілікті бақтың хабарлауы бойынша осы жылдың алғашқы үш айында Кариб аралдарына 66 мың ресейліктің табаны тиіпті. Бұл көрсеткіш көп болмағанымен өткен 2023 жылдың осы уақытымен салыстырғанда 2 есе көп. Бұрынғы ақш президенті Дональд Трамп салғасын Кубаға келетін америкалықтардың саны күрт азайды. Биыл туристер саны европалықтардан да аз. Енді арал осы көрсеткішті көбейту мақсатында жұмыстанып жатыр. Сарапшылар Қытай мен Ресей туристердің санын арттыра алмайды деген пікірде. Куба Қытай Халық Республикасынан тым алыс орналасқан. Пекиннен ұшатын ұшақ өзге қалаға қонуы тиіс. Аралға ұшып келу үшін бір күндей әуеде ұшуы қажет. Есептеулерге сәйкес биыл аралға 2500 турист келмек. Мамандар 2024 жылы 3 миллионнан астам шетелдік демалуға келеді деп жоспарлаған болатын.